Осы стадионнан бір остановкадай жерде Лахта центр бар, соған бастым. Ол жерді Питердің Бурдж Халифасы деп те атауға болады. Бұл негізінен «Газпром» деген үлкен организацияның зданиясы. «Зенит» футбол клубының бастықтары айналасын жақсы жасап қойған екен. Жағалауында да демалатын жерлер өте көп. Петербургтың Бурдж Халифасы. Егер сіздер Петербургқа келсеңіздер, осы жерге келсеңіздер болады. Бұл жер тоже әдемі фотоға, видеоға. Мына жерде шағын парк жасап қойған, бірақ ол әлі жасалып бітпеген немесе қазір май айы, кішкене салқындау болған соң, әлі жасыл шөп шықпаған, теректер көктемеген, сондықтан кішкене ұсқынсыз болып тұр. Бірақ егер сіздер жазғы уақытта, жылы уақытта келетін болсаңыздар, мына жер керемет бір сіздерге демалатын жер болатынына сенімдімін.